baby. I am a gentleman. I opened up the doors, now go ahead and come in. I got that bullet 305 getting laugh. I'm in the aisle of 305 getting laugh. So many options, so little time. Yes, bir jiberem go men neyse. Осы карантин болып қалды да. Қалайсыздар? Кішкене толып кеттім. Айтпесе жіберетін едім. Үйде не істейміз ә, не істейміз, шай іше беретін болдық қой. Жалпы менің көкейімде жатқан нәрсе, жалпы қарадым. Карантин деген кезде ми жұмыс істейді екен ғой. Сөйтіп бүйтіп ойландым да. Енді бәріміз сотқа қарадық қой. Деп қараймын да. Бүткіл әлем соткада отыр. Өзім ойладым. Бұрынғы кезге салыстырасың ғой енді мен. Деп қараймын да. Мен негізі ауылдың баласымын. Ауылдың баласымын. Сіздер қараңыздаршы, Қазақстанда 90% мен былай айтайыншы, тұлғаларды еске алыңыздаршы. Біздің қазақта қазіргі халық алдына шығып жүрген тұлғалар. Барлығын ойлаңыздаршы, барлығын яғып ауылдан. Мен ауылдың баласы болғанын айтып отырмын, ауылымды сағындым бір жағынан ше. Неғып ауылдан деп ойланбайсыздар ма? Мен сіздерге айтайын ба, ол неғып ауылдан шығатын. Қазір енді өткенде ауылға бардым, сағындым. Ауылыма барсам баяғы ауыл жоқ. Тұр ауыл, бірақ баяғы адамдар жоқ. Бәрі қалан адамдар. Барлығы сотка, интернет ұрып тұр. Барлығы сотка мен отыр. Мен сағындым ауылды енді, мен де сағынған шығар. Бар, о, ассалаумағалейкум, кешке қарай бүйтіп көшеге шығып, баяғы бар ауылдың жерінде мынандай бір құрақ болған бөрене бар, қабығын ашып саған. Соған отырып алып, баяғыда гитара тартып отырдымыз. Сол жерге бардым да, отырдым да. Қасымда баяғы адамдар просто басқаша өзгеріп кеткен да. Үшкейіт деген братандар отыр. Братан, ассалаумағалейкум. Ей, братан, мен қалай? Ай жарық енді. Братан, мен қалай? Амангалиев. А, қалай? Қалай енді? Түк қызық емес ауылда. Мен өзім ойлаймын. Жалпы енді бір тұлғашың барлығыңыз бала бағып отырсыздар ғой, соткадан аулақ қылыңыздаршы балаларыңыз, қайда болсаңыздар да, қалада болсын, далада болсын. Ол соткасыз негізі адам өмір сүреді екен. Өмір сүреді. Мысалға мен ауылда, ауыл негізі сабақ береді бізге. Сабақ болады. Мына қараңызшы, қалай ғалым, қалай батыр, қалай чемпион, қалай әнші шықпайды ауылдан. Мен өзімнің ойым. Қазіргі заман болса, жақсылық деген үйіне баратын болсаң, соткамен SMS жазып жібересің. Жаға, мен қазір 15 минуттан кейін үйіңе барам, итің байлап қой. Түк қызық болмайды ғой. Оқиға жоқ. А, бізде бұлай болатын. Қап-қараңғы ауыл. Тым-тырыс, свет жоқ. Ол кезде қазір соткама, ол кезде соткада жоқ қой. Бір-бір таяқ қолыңда. Еп, жағаның үй жағына келе жатсың, жақсылық жаға дейміз. Жағаның үй жағына келсін, кластасым ғой, жақсы көремін. Е, келе жатсың. Үй жағына жайлап келіп, пескаблок емес, штакет ол кезде. Бүйтіп-бүйтіп аралары ашық-ашық, өте мен тісім сияқты. Соның қасына барасыңда бүйтіп келіп қарайсың, бүйтіп қарап тұрасың. Қап қараңғы, өзің ойлашы. Ол жақсылықтың иті бос па? Бос емес пе? Папасы мас па? Сау ма? Дым хабарың жоқ. Келдің үйіне. Енді бүйтіп тұрасың да. Осы жерден бастап құрметті ағайын, ән сабағы басталады. Вокал сабағы басталады. Дауысқа распекко. Ла, нелерін талада бүйтеді ғой. Ла, Екатерина деген апай отырады. Аң-дың пианинода. Ла, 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 дрын-дрын. Ла, дрын-дрын. Ла, десе. Ауылда әшінақ. Өзің байқамай да қаласың сен ән сабағында жүргеніңді. Келесің да, штакеткіде тұрасың да. Жақа! Жақа! Енді буынға бөлесің қаттырақ шығу үшін. Жақсылық! Қалай дауысың ашылмайды, айтшы. Қазір айқайлап жүрсің, мынау не пәленшен баласы шыбаған ба? Жынды ма, есі дұрыс па, не болды бұған? Жақсылық! Жақсылық! Ауылда кімнің итінің дауысы қандай екенін мен білем. Оу, ар жағында ел оның үйінің ар жағындағы, әбенің үйінің ар жағында жүрген жақаның иті,
естейт, әлі 500 метр бар. Қашып келген жолыңмен қашып кетсең болады, жоқ қашпайсың. До конца. Я, жақсылық! Жақы! Ойбай, ұста кеткім қасын тұрым ғой мен. Өзің ойлашы, су көзде кеттірсе дәу болатын, на жерінен келетін мен. Дәу болатын, елі кішке, су бойын кішкентай болды ма ол кезде? Дәу болатын, мен басынан екеу келеді анайды. На жерде тұр. Я, жақсылық! Ана ұста кеткінен өте амайтын біліп тұрсың ғой жер. Болды. Кішкене батырлық пайда болады. Я, жақсылық! Я, жақы! Құр тұрмай ергіп, ұста кеткінің арасынан жайлап ана иттің аузын дәлдеп ойнайсың. Я, жақы! Опа, ана жер шығатын жер бар екен. Бітті. Оның түрін қарасайшы енді. Енді өрмейді. Одан негіз миы бар, негізше. Бүйт шығады да. Жайлап. Бағандан бері арқасы негіз күжірейіп тұрған, құлақ жымидады. Жүндері жатады арқасындағы. Сөйтеді де сен міне анда тұрсың ғой. Саған бүйтіп қарайды. Саған қарамайды ол. Мен мына жерде қап кеткем, алдында тұр басым. Ап, тик болды. Аузына кіріп кетесің. Сіз енді сіздер түсінбейсіздер. Сол кездегі иттер мейірімді ма, ше? Бүйтеді ғой, қарасайшы. Қатты түсінеді ғой. Саған шанс береді. Жай, мен де сол жерден жайла, бүйтіп тұрмын, бүйтіп. Сол кезде ол бүйтеді. Қашты дейді. Сен дейсің. Жай, шлөкпіңді қолың аласың, екі шлөкпіңді. Артында ит кетеді. Жоқ, ол қалада. Қалада сен бүйтіп жүгіресің. Стадион, андай тротуарда бүйтіп жүгіресің, соткін қосып аласың. Инстаграм прямойын қосып қоясың. Құрметті достар, салауатты өмір салты, денсаулық. Мен спортты бастадым, бүгіннен бастап сіздерге де совет беремін. Ауылда бүйтіп жүгіру жоқ. Ит балағына тартып құлатады. Мына екі аяғың алдыңда болады. Ит жетейін деп қалады. Төрт аяқ бар ғой, менде екі аяқ. Жетейін, жетейін деп қалған кезде барлық ауылдың жігіттері осыны істеген. Мына екеуін бүйтіп қосасыздар. Бүйтіп басыңды бүйтіп көтересің да, иегіңді сәл көтересің жоғарыға. Сөйтесің да, мына екі қанат пайда болады, мына екеуін ашасың. Мына екеуін ашасың да, осы екі қанатпен мына желді жарасың. Жылдам жүгіре, жүгіріп көріңдерші. Білеп ауылда. 100 метровка ғой негізі, 100 метровка емес, 1000 метровка. Кетесің бүйтіп, ауылды айналып жүгіріп келатсаң қап қара өтіп, ана итте қалмайды артында. Дыбысын шығармай жүгіреді артында, патар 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 артында жүгіріп келеді. Бүйтіп жүгіріп кетіп баратсам, жаққа басқа иттен қашып келеді тарихтан. Үйінде емес екен да. Ух! Жақаның итінен ух деп, ух деп. Біреудің үйінен аттап, огородынан өтіп, ух деп өшіп бүйтіп. Тоқтап. Мә, өліп қалды мә. Нем бар еді соның үйіне барып. Барғанда не істеймін бәрі? Бармай қой өрге деп тұрсаң, мындай жерде екі қария тұрады. Осы жерге дейін құрметті ағай сіздер байқамай қалдыңыздар.
дене шынықтыру сабағы болды. Пожалуйста, чемпиондар қаяқтан шығады. Не ап шығатын? Енді қараңыз, үш жерден бастап тарих шежіре сабағы басталады. Оны бастайтын екі қария. Әй, не болды жынның жын ұрғандай түн ішінде? Не ап ағыласып жүгіріп жүрсің? Қашып келді. Қайықтан қашып келді. Иттен қашып келді. Қасындағысы көршісі тұрады. Әй, кімнің иті ол? Жақсылықтың иті. Қай жақсылықтың? Әбен болады. Әй, әбен, әбен қай жала? Пәлеші ба, оны қайсы иті? Ал, пожалуйста. Көк иті. Сары иті шығар, әй. Әй, сары иті бұлдыр өліп қалды ғой. Бұл, мынау, анау, кім, анау, біздің ауылдың шет жағында кім бар емес па? Жарқынбек. Жарқынбек итін әденге берген ғой, әденнен қызынан туылған бұл күшік. Әденде қызы бар еді ғой бұның. Ал, пожалуйста, шежіре саған. Қалай миың дамымайды, соның бәрін бүйт, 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 бүйт. Соныменше, содан кейін хореография деген сабақ болады. Хореография, енді свет жоқ, не жоқ? Мынандай баспа құдық жоқ. Бүйтіп айналдыратын құдық жоқ. Ауылда 150 қой бар, 6 сиыр бар. Сиыр страшно шеді ғой суды. Сөзі не ап, сол Құран қасына самаған деймін де мен әлі ойланам. Құдықты ше? Құдықты үйдің қасына сақ болған. Сол құдықтан суды адам емес, мал көп ішеді ғой негізі. Малға су тасы, пожалуйста. Мынандай жер құдық. Ана құдықтың суды асты, ана 10 метр жерде. Соған шелекпен суды тастайсың. Фу, шелек тастай. Қаз қаңылтыр болмасы пластмас шелек қой. Өгізде темір шелек. Темір шелектің өзі 5 кило береді. 15 кило. Мен өзіңе жеті оқимын өгізде. Жап жас баласың. Екеуі көтересің. Сен де, пожалуйста, мынандай танго сабақ болады. Мына таз дей ма? Не дейді мынандай? Мына жаңа би содан мынау. Екеуін ұстайсың. Айда танго ча-ча-ча басталады. Ағар бекшелікпен той жасаса ғой, жоқ, тасисің соны. Бүйте. Соны қой бағып кетеміз қазында. Сабақ. Қой бағасын, қой сабағынан кейін былай қарай шыққаннан кейін десеңіз, енді ән сабағы деп айтса болады. Мен осын бір ана дауысым, дала, дала дауысы, дала заңы деп өзімше не қыламын. Міне, кішкентайымнан негізі ауылда өлең айттым да, қой бағып жүріп өлең айттым. Ауылдан бір 10-15 метр өтіп, ауылдан былай қарай шықтау деген кезде уже әнді бастаймын. Дала сенікі. Дала менікі. Өзім білем. Қойлар келе жатыр. Қойлар мен шыққан кезде бақытты жайлады. Ән мен, под музыкам күшті ғой. Кетті. Жазира, жасыл кілем өрнектеген туған жерге дариға. Жер жетпеген сар жайлауым. Сау мал бұлақ баудайдар, салқын сау мал баурайларым. Әй, ешкілер күшті жайлады. Қойларда. Сөзінше мен қуам негізше. Негіз, қазір ойланым, қазір қуады екен ғой деймін да кішке. Телевизорда өз бірақ сағат свет жанатын еді ғой, сол кезде мынандай кино болатын. Асыл жанды Анна деген кино болатын. Естеріңізге түсті ма? Милая Анна. Ой, білесіздер. Өзінше отырсыздар ғой қазір әшін дейді. Естеріңізге түседі, қазір түсіремін естеріңізге. Сол әнді білмеймін, басындағы ән өзінше былай шықпағаннан кейін қой түсінбейді оны. Мен де түсінбеймін ол өлеңші. Өзінше элебе дансе сео хана эогай эогай дегенде сео ма эзоге түсінсеқ. Ән кино бүйтіп басылады ғой, қызық ол. Бүйтеп, бүйтеп, ана қаламмен жазған сияқты бүйтіп жазу шығады да, үстіне бүйтеп, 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 бүйтіп, бүйтіп, көбелек қонады. Бір екі рет қабаған қан несін қағады. Содан кейін менді бізде сол кезде, рахмет сол кездің өзінде дубляж дамымаған шығар. Сол кезде Тұңғышбай ағамыз аударады сол кезде.
Рахмет, жалғыз Тұңғышбай атамыз ғана аударады. Бітет. Бірінші енді сол кезде мына дауысты басып қоймаған ғой, бітет. Бірінші болып мынандай өзінен испанский тілде мынандай аты кетеді. Элевиданси, Анна. Енді білмеймін ғой, енді сондай шығар. Одан кейін орысшасы кетеді. Милая Анна. Әдемі иә? Ал енді қазақшасы кетеді. Қатты шығады. Сосын кейін ол кино драма. Оны Тұңғышбай атамыз аударады. Асыл жанды Анна. Та-та-таң. Ана вообще мелодрама емес, ана ужас кино сияқты. Поворот не туда. Зеркало деген кино сияқты. Асыл жанды Анна. Кино басталды. Кино басталды. Марианна деген өте бай апа. Бай әже. Соның Мария деген, Анна деген, Анна деген, Анна соның асыраған қызы. Хавьер деген туған баласы бар Аннаның. Ана Аннаға, Аннаға несі кетіп қала ма деп ойлайды. Наследство соған қалып кете ме деп нервісіне тиіп жүреді. Аннаның түрі мынандай, ашкі тағып алған, шашын екі бөліп алған, өріп алған, ұзын джемпер киіп жүреді. Бүйтіп қалған столда бүйтіп кашенттің тоқыма тоқып отырады. Кино 150 ма бір бәле серия болса, сол до конца тоқыма тоқып, не тоққанды түсінген жоқпыз. Оларда да сол кезде сондай бір болып жатқан заман шығар мүмкін. Ана Хавьер келеді бүйтіп, жан жағына қарайды. А сен білемісің анда? Сенің шешің Мария? Өте оңбаған мейірімсіз, қайырымсыз адам. Сол кезде Анна бүйтеді. Анна бүйтеді бүйтеп тоқымасында. Неге Хавьер? Менің шешем Марианна өте мейірімді, қайырымды адам. Деген кезде Тұңғышбай екенін біліп қоямыз. Қыздардың да дауысын Тұңғышбай атамыз аударатын еді ғой. Не, мен басқа темаға кетіп қалған қуып кеттім, қыз кеттім. Сағындым шынымен сіздерше, сахнаны сағынып кеттім. Түү, құдай ай, хотя бы тойымызды ашып берсе екен. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді дейді. Қандай керемет сөз. Ауылды ұмытпайық. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді.